Көк бұрыштағы жауынгерге сары қағаз. Адам бомбы, джинус, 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 джин
Жақында. Осы жерде қалды. Ашқан басқа жоқ, мен жақ ашқан.
Яғни айналады ғой, айналғаннан бензин ұстап алшы. А
Атағай жауынгерлерді марапаттау үшін бүгінгі додамыздың сыйлық қонақтарын ортаға шақырамыз. Жүнісов Дархан мырза және Құрамбаев Азамат мырза. Ортаға шақырсаңыздар, мархаба. Үшінші раундтың бірінші минуты 37 секундында қол ауырту әдісімен жеңіске жеткен қызыл бұрыштағы жауынгер Медет Нұртолла Қазақстан. Алдарыңызда Медет Нұртолла ханымдар мен мырзалар жеңімпаз. Медет, бүгінгі жекпе-жегің өте сақ болды. Және де өзіңнің туған жерінде Түркістан қаласында жекпе-жек өткізу ауыр болды ма? Не үшін олай сақ өткіздің, әлде өзіңнің бапкерлеріңмен осылай тактика дайындадыңдар ма? Біріншіден бұл соперниктің салмағы өсіп кеткен, менің 3 кило 4 кило артық негізі. Сол себепті сақ ойнау керек болды, дистанцияны ойнау керек. Дистанцияны ойнау керек болды, өйткені оның физикасы болды, бір жағынан ударкасы да болды. Сол себепті мен дистанцияда техникаға істедім. Медет, бұл сенің Алаш Прайд лигасындағы 3-ші жарқын жеңісің. Алдағы 4-ші жарқын жеңісің. Қалай ойлайсың, алдағы үлкен-үлкен жекпе-жектердің уақыты келді ма? Уақыты келді, алдың бойда да мен сұрағам, рейтингтен байыс бердім. Құдай қаласа тағы сұрап отырмын ғой рейтингтен. Зрелищный бой көрсеттің келеді. Лигада, лига басшылығына айтатын қандай жауынгерлермен жекпе-жек көрсеттің келеді өзіңнің? Қарсылас таңдамайым, маған рейтинг байыс берсе, шуға дайымын. Медет Нұртолла ханымдар мен мырзалар. Және мен жақындағына жұмысқа кіргем, пожарный учаске. Осының учаскеде маған кеп отқан, қолдап кеп отқан барша коллективтеріме рахмет айтам. Және осы жерде қолдап кеп отқан менің бауырларыма, достарыма, барша ағайын бауырларыма рахмет айтам. Жеңіс құтты болсын. 39 жас